Құрметті бітімгерлер, сіздер бүгін күрделі дайындық пен сынақтан өтіп, елімізден шалғай жерге аттанғалы тұрсыздар. Бүгінгі таңда былтыр, өздеріңізге мәлім, біздің бірінші контингентіміз Голланд биіктіктеріне жіберілген. Тапсырма орындау уақытысы мәресіне жетіп тұр. Олар бір жыл көлемінде сол жақта қойылған тапсырманың бәрін жоғары деңгейде орындап, бүгін қайта оралуға дайындықтары жүріп жатыр. Және де мынау бүгінгі біздің екінші контингентіміз подполковник Нұрлановтың басқаруымен бітімгершілік операциялар орталығында барлық дайындықты өтті. Сақадай сай, бірінші контингентімізді ауыстырып, ары қарай еліміздің мүддесі үшін, еліміздің беделі үшін тапсырманы орындауға дайын.